білесіз ба? Жанбол рахматулла, бейне және аудио жазым жүруде. Камераларыңыз тұр ғой, соның запись уақытын алыңыз да. Қазір арыз жазыңыз менің үстімнен. Не деп жазайын сізге? Боқтадың деңіз, мен балағаттады деңіз, ұрды дейсіз ба білмеймін. Сіз боқтадың деп тұрсыз ғой. Көңіл болсын, аса құрметті қазағым, назарыңызда Жанбол рахматулла. Бүгін 2 маусым сағат 14:55, өздеріңіз байқағанда Қазақгаз аймақ Кентаулық филиалына келіп тұрмыз. Мұндағы абоненттің мәселесімен келгем, соған мәселесінің шешімін табу барысында және қосымша мәселелер байқалды. Ол мәселелерді төтенше жағдайлар министрлігіне, денсаулық сақтау министрлігінің санитарлық-эпидемиологиялық басқармасына және де еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлікке бағышталады, арналады. Қазір мәселемен қоса параллель түрде бәрін түсіндіріп өтемін. Біріншіден, еңбек және әлеумет қорғау министрлігіне мынаның градусы 8 градусқа сай емес, талаптарыңыз өздеріңіздің қойған стандарт талаптарыңызға сай емес екенін мәлімдегім кеп тұр, жеткізгім кеп тұр. Кентау қаласында өздеріңізге белгілі біршама азаматтар бар, өзімізде колледж бар, арнаулы колледж бар, мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған. Соларға тайғанақ, жаңбырлы күні, қар күні, кез келген күні тайғанақ және де градус сай емес, мына жерге мін алмайтынын мәлімдегім кеп тұр. Екіншіден, денсаулық сақтау министрлігінің санитарлық-эпидемиологиялық басқармасына бағдар көрсететінін мына жерде тиісті есіктің алдында көріп тұрмыз. Ғимараттың бір қоқыс жәшігі жоқ. Қоқыс жәшігі жоқ. Мұның үстінде бастықтар 2-ші қабатында отырады. Кондиционерлерінің конденсатын азаматтардың үстіне тамызып қойған. Мына жерден көрсеңіздер болады. Мен тамшылары ұшып жатыр. Жақындап көрсетеміз ба? Тайғанақ адам өміріне қауіп төндіреді. Өздерінің жайлылығын ойластырып, кондиционер ойлаған, қойған, орнатқан, бірақ азаматтарға ешқандай жағдай жасалмаған. Екінші кіретініміз бұл жерде қалды, қош келдік. Төтенше жағдайлар бөліміне шығу деген ойыншық, өтірік қағазды ламинировать етіп қойған, ламинаттап, артында ешқандай шамы жоқ. Мына жерде түтін өрт болған кезде, мына жерде ешқандай шығу жол, ештеңе көрінбейтін болады. Жаңағы әр бөлім министрлік өзіне тиістісін алсын деп ойлаймын. Есептеймін, 2-ші қабатқа қарай басшыларға кетуге, басшылық құрамға мына жерде көтерілуге қарапайым азаматтың мүмкіндігі жоқ. Жаңа мүмкіндік шектеулі азаматтың да мүмкіндігі жоқ. Өйткені мына жерде пандуста, лифтте ештеңе ойластырылмаған. Мына жерде бір бөлме бар. Лифт емес деп ойлаймын енді, әжетхана екен. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мүмкіндік шектеулі жандар мына жерге келеді, ары қарай енді бір керемет, бір ғажайып күшпен ұшпаса. Мына жерде өрт кезіндегі, қауіп кезіндегі эвакуациялық жоспар дейді, утверждаю дейді, орысша жазып қойыпты. Қазақ тіліндегі мағлұмат, қазақ тіліндегі басшының Әбілдаев дегеннің қолы жоқ, бекітетін. Бұл төтенше жағдайлар министрлігіне, біздегі департаментіне арналады. Шартты белгілер, өрт сөндіргіш, эвакуациялық бағыт көрдік, өтірік екенін өрт сөндіргіш, басқа шарт белгілер жоспарда көрсетілмеген және жоспары өзгеріп кеткен. Өйткені мына жерде біз шығу, кіреберістен кірдік, көтерілдік дейік, мына жерде 2 есік жарайды. Мына жақтан бастап есік жоқ, мынау терезе жоқ. Өйткені қазір кіріп көреміз, мына тікелей төрге кетсек. Тікелей төрде бізде бір-ақ терезені көріп тұрмыз, төтенше жағдайлар министрлігі. Бір-ақ терезені көріп тұрмыз. Демек, жоспарға, жобаға сай емес, проект өзгеріп кеткен. 2-ші есік, тағы да кабинеттен тіке кіргеніміздегі есік бар екен. Мына жаққа кіретін, бірақ бұл есік қабырға болып кеткен, ешқандай да есік жоқ. Жоспардың өзгергенін мен сіздерге тағы да көрсетіп жатырмын. Мына бетте 2, біреу ғана тұр, мына жақта, келесі бөлмеде 2 деп тұр, мына жақта 3 деп тұр. Көрейік. Мына бетте 2 ғана тұр, жаңа 3 көрсеткен, мына бетте 2-дің 2 тұр, жарайды, жоспарға сай. Бірақ мына жоспарға сай емес, 2-ақ терезе тұр. Мына жерде көрсетілген мінекей 3 терезе деп. Және де еш жерінде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр, жарайды. Бірақ өрт қауіпсіздігін сақтайтын мынандай өтірік белгілер, қағазды распечатка жасап қоя салыпты, былай отыр.
мына шуды да көрсетіп жатырмын. Әлеуметтік қорғау министрлігінің назарына екінші қабатқа көтерілуге мүмкіндігі шектеулі жандардың мүмкіндігін шектеп қойыпты тікелей мағынада. Өйткені бұл жаққа көтеріле алмайды. Кәдімгі сау адам ентігіп жүреді дегендей. Мына жерде көрсетілген, 3 терезе көрсетілген, бірақ екеуі ғана тұр. Міне біз мына жерден шықтық. Міне мынау тұр. Өрт сигналдары, өрт сөндіргіш жоқ, ештеңе жоқ. 3 терезенің екеуі ғана тұр. Ары қарай кабинеттерге кіруге мүмкіндік жоқ, жабық тұр. Басшылығы бірінші қабатта да, екінші қабатында да қазақ тілі туралы заңды таптап тұр. Қазақша бекітпеген. Қазақ газ аймақ деп ең бірінші компанияларының нан бері осыларды бағып отбасыларын асырауға мүмкіндік беріп отырған компанияның ұлттық компания, яғни Қазақстан азаматтарына тиесілі компанияда атауында қазақ деп тұр, бірақ қазақ тілі ол да ақсаңдап тұр. Өйткені мына жерде қазақша Әбілдаев деген басшылары бекітпепті. Қазақ тілін менсінбей тұр. Мүмкіндігі шектеулі жандарға жаңағыдай мүмкіндіктерін шектеп тұр. Басшылық құрамға көтерілуге мүмкіндіктері жоқ. Және де санитарлы бақылау басқармасына қоқыс жәшіктерін көріп тұрмыз. Мына жерде ішінде де сыртында да мүлдем жоқтығын. Енді мұнда келген себебіміз салмақшы қызметкер аудио және бейне жазылым жүруде. Жанбол Рахматулла жөн. Мен бұл жерде практикант қызметкерлер төбейді. Сол кісілерден сұраңыз. Жарайды. Естіңіздер, кәсіп қосымша сізге сөз береміз. Бұл жерде мәселе келген абонент бірнеше айлық газ жаққанның ақысы төленбепті. Себебі неде десем, осы қысқы маусымда қанша ақша қаржы шығатынын білгім келген. Қысқы неде дейді сезонда. Жарайды, білдіңіз. Енді айыппұлдарын жаңағы жеке сот орындаушысына сот шығындарын бәрін үстіне іліп қойыпты. Жарайды, оны төлеймін, менде ақшамен ешқандай проблема жоқ. Мен жай ғана қызық үшін бір қыстық маусымда қанша төлейтінімді білгім келген дейді. Білді, енді соттың шығынын және сот орындаушының шығындарын бәрін қоса төлепті. Ақшада емес мәселе бұнда келіп тұрған. Мұнда қызметте, мұндағы қызмет. Мен есімім Жанбол, тегім Рахматулла, аудио және бейне жазылым жүруде қазір. Өзіңіз таныстырасыз ба? Ташметов Болат Мелеуұлы. Түсінбедім. Ташметов Болат Мелеуұлы. Аха. Осында кімсіз? Оператор. Қазақ газ аймақта операторсыз. Сіздерде бір бейджік па ештеңе бермей ма қызметтік? Беріледі. Енді сонымен оқып танысып дегендей. Ашқа сізден танысып көріңіз. Қараңыз. Кеше абонентті келдік. Абонентпен келдік қой, кеше көрдіңіздер. Абоненттің ісі сот орындаушыға, жеке сот орындаушыға кетіпті дедік. Сіздер не қағаз бердіңіздер жеке сот орындаушыға? Қандай? Акт сверка. Қазақшасын атаңызшы, өтініш, мен қазақша сөйлеп ешқандай қарызы жоқ деген мәлімде. Акт сверке қазақшаға қарыз жоқ деген сөз бе екен, аудармасы? Толық қай мерзімнен қай мерзімге дейінгі сіздерде жаққан ақшаңыз бойынша мәлімдеме. Қарызыңыз қанша? Иә. Төленген қарыз жоқ деген акт сверкедің толық қазақшасын білмеймін деп тұрсыз ба қазір, иә? Иә. Түсіндіріп беріп отырмын сізге? Жоқ, мәнін емес, мен сізге сөздің мағынасын сұрап тұрмын ғой, жалпы мән емес. Жақсы. Түсіндіруін айтып беріп отырмын. Кеше абонент келді. Кеше әуре болып абонент келді. Абонент үйінде Каспийден төлеп тастаған, көрдіңіздер. Біріншісін сот орындаушы бір бөлігін зейнетақысынан ұстап қалған, екінші бөлігін сот орындаушы қайттан өзінің 25% қосымша ақысымен бірге қосып басып қалмасын деп өзі Каспийден төлеп жүрген. Рас қой, өтірік айтып отқан жоқпын ғой. Сосын енді соны сіздерге келді да, мынау болды ма, жабылды ма десе, сіздер айтқансыздар, жоқ, сот орындаушыға тағы хат бересіздер дегенсіздер, дұрыс па? Сот орындаушыға Қазақ газ аймақ сотқа беріп тұр. Қазақ газ аймақтың алдында абоненттің қала тұрғындарының қарызы жоқ өтеп тастағаннан кейін неше сіздер әуре сарсаңға саласыздар? Міне мәселе қайда? Не үшін сіздер өздеріңіз болып төленді, сот орындаушы надан келесіден ұстап қалма? Бұл өзі бізге жеке лицевой счет бар ғой, жеке счет бойынша Каспийден немесе халықтан бір деңгейден төлеп жер деп. Не үшін өздеріңіз оған қағазды жібермейсіздер? Ескертуді мынандай арнайы қағаз бізге абоненттерге тастыңызбай? Ол шығарған заң, мен шығарған емеспін. Оны
басшылыққа барып айтасыздар. Басшылығыңыз қайда, жүріңізші бірге барайықшы. Қазір басшылық енді жиналыста көрдіңіз ғой, жаңа сөйлестім ғой көзіңізше. Жоқ, көрген жоқпын. Көрдіңіз ғой? Сөйлестіңіз ғой. Мен сіздің көзіңізше сөйлестім. Бір Құдай біледі телефонмен кіммен сөйлесіп жатқаныңызды. Мен сізге айттым ғой, соны көріп естіп тұрсыз ғой. Қазір жоғарыда басшылығыңыз бар ма, жоқ па? Мен 50-ге дейін күтемін, 50-ден кейін ары қарай мен бейне жазба жазамын дедім. Иә, кіммен сөйлескеніңізді білмеймін, маған мөр керек дедім мынандай. Печат керек дедіңіз. Мен сізге түсіндіріп айттым. Бұл нәрсе печатсыз кете береді, өйткені себебі өзінің печат қойылған. Мына мен көшірмесі дұрыс деп жазып беремін, бірақ печат қазір танымаймын. Жиналысқа кеткен себептен мен сізге қойып бере алмаймын дедім. Мынандай қараңыз, ақ қара қағазды үйден кез келген адам жасай алады. Рас қой енді? Рас. Бірақ мен сізге бірақ мынандай мөрді мен талап етіп сұрап алдым да. Негізі болу керек шығар көп мөр. Ақ қара қағазды қараңыз, мен фотошоппен үйде 2 минутта жасай аламын ғой, рас қой? Мен сізге оригинал вариантын PDF ретінде берейін дедім. Оригинал деген ол қағаз болады, PDF ол электронды нұсқа. Сіз оригинал деп айтып тұрсыз ғой, қателесіп мені маған жалған ақпарат беріп тұрсыз ғой сіз. Электронды нұсқасын берейін. Маған электронды нұсқасы керек емес дедім. Сіз жоқ, электронды нұсқасын сот орындаушысына берсеңіз, ол соны қабылдап сізге ашып береді ғой. Тыңдасаңызшы, мен не үшін беру керекпін? Сіздер бұғаттап қойғыздыңыздар да адамның шотын. Сіздер біздің абоненттің өтінішінсіз. Енді не үшін біз ақша төлеп болған соң абонент ары бері жүгіру керек? Сіздер шотты Каспиге жібердіңіздер, абонент Каспиден жапты. Болды ғой мәселе, ары қарай сот орындаушыға сіздер ең бірінші мынау қарызын төлемей жатыр деп қалай хат жібердіңіздер? Дәл солай, мынау қарызын төлеп тастады, шотын бұғаттан шығар деген хабарлама жібере алмайсыздар ма сонда? Олай осылай жасап қойған, ол нәрсені мен жасап отқан жоқ. Кім бекіткен ол ережені, айтыңызшы. Ішкі ережелеріңіз ба, Қазақ аймақтың әлде министрліктің ба, әлде нақты заң бар ма? Қазір мен сізге нақты айта алмаймын ол нәрсені. Кім нақты бекіткен? Қалай сондай нақты айта алмайсыз? Мен көшедегі жүрген бір газға қатысы жоқ адам ұстап алған жоқпын ғой. Қазақ аймақтың нысанында ғимаратындамыз, иә? Сіз қызмет көрсетушісіз, иә? Инженер келеді, бас инженер. Солардан сұрасаңыз. Кіммен жиналыс болып жатыр сонда? Абылайхан ауданындағы бір мәдениет үйі ма, сол жерде жиналыс болып жатыр. Сол жерде. Жоқ, басшылық құрамынан бір орынбасар ма, бас инженер ма, ешкім жоқ па? Бәрін сол жаққа шақырып алған ба сонда кім? Енді оны маған отчет етеді дейді ғой. Қызық екен, көрдіңіздер ма сіздер? Қазақгаз аймақтың ба нақты ненің ережесі екенін білмеймін дейді. Ақша төленді. Енді ақша төленгеннен кейін логикалық тұрғыда қалай анаған мынау бізге қарыз шотын бұғатташы деген сияқты дәл солай қарызын өтеді, шотын ашып берші деп өздері жіберу керек емес па десем, мен білмеймін, онда ереже бар, бірақ кім бекіткен білмеймін дейді. Басшылық құрамын бекіткен біліп тұрсыз ғой сізде, бірақ сіз соны әдейі провокация ретінде басқаша сұрақпен алып келіп жатсыз. түсінбедім. Дұрыс қой, сіз қазір біліп тұрсыз. Провокация деген сөздің мағынасын айтыңызшы. Біліп тұрсыз ғой, сіз оны жаңа видеоға түсірместен бұрын басқаша айтып жатқансыз. Қалай айттыңыз? Сіз боқтап дөрекі сөйлеп айтқансыз. Қазір сіз видеода басқаша. Тыңдаңыз. Мен тыңдап тұрмын. Дәлеліңіз бар ма? Жоқ. Отыр ғой бір. Арыз жазыңыз, дәл қазір мен арыз жазыңыз. Жоқ, сөзіңіз рас болса провокация боқтап сөзіңіз солай жазыңыз. Арыз жазыңыз. Мен арыз жазбаймын. Боқтап дейді ғой, бәлеқорды қара жап-жас болған. Неғып бәлеқорлық, жалақорлық көрсетіп тұрсыз да? Не деп боқтадым? Не деп боқтадым? Боқтадыңыз ба? Сөз қайталаңыз. Не деп боқтадым? Мен айтпаймын ол сөзді. Не үшін айтпайсыз? Сол айтпаймын. Айтсаңызшы, мен сізге айтқан болсам, сіздің намысыңыз жоқ па не? Не үшін айтпаймын? Мен сіздің намысыңызға тимеді ма? Намысыңызға тимеді ма? Мен дәрежеме түспейсіз, көтеріле алмайсыз. Мен сіз қайдан білесіз, мен көтерілетінін, көтерілмейтінін? Сіз қызметкерсіз ғой осы жерде офисте. Дұрыс қой, енді сіз қызметкерлердің бәрін боқтауға міндетіңіз бар ма? Міндетіңіз бар ма? Құдай сақтасын, сіз қазақсыз ба? Құқығыңыз бар ма? Мен ешбір адамды боқтамағам осы кабинеттегі. Ұялайын ба? Дәлелсіз еркекше сөйлеп тұрсыз ба? Мен енді не істеймін, сізді сізге видеомен сразу сол жерде видеоға түсіріп шығарып. Тыңдаңыз. Камераларыңыз тұр ғой, а? Соны запись уақытын алыңыз да. Қазір арыз жазыңыз менің үстімнен. Не деп жазайын сізге? Боқтады деңіз, мен балағаттады деңіз, ұрды дейсіз ба білмеймін. Сіз боқтадың деп тұрсыз ғой. Енді сіз қараңызшы, видеода қазір күшті сөйлеп отырсыз да, бірақ видеоға дейін олай сөйлеген жоқсыз. Қалай сөйледіңіз? Сіз агрессиямен сөйлеп тұрдыңыз ғой ол кезге дейін. Тыңдаңыз, көрермен. Агрессиямен сөйлесе де, міне есік ашық тұр, әне камералар тұр, бүкіл дыбысты менің іс-әрекеттерім басылып жатыр. Түрім көрінбесе де, даусым естіліп тұр.
Мына жерге қазір сағатын, уақытын, күнін белгілесі бәрі дәл қазір білмеймін, мына экранға жалғанған ба, мыналарға жалғанған ба шығара алады. Бұл қазір жалаққорлық жасап тұр. Мен боқтадым дейді. Мен айтып жатырмын. Жоқ, айтсаңыз шығарып берсеңізші енді. Аудиозапись жазбайды дыбыс. Сіз қайдан білесіз? Техниксіз ба сіз? Енді өзіміздің занят тұрған камераны білесің. Жоқ, сіз техниксіз ба? Сіз қайдан білесіз технический оснащениені бұл жақтағы? Хорошо, сіз дұрыс. Сұрағыңыз басқа? Бар, басшылығыңыз күтіп отырмыз ғой. Жоқ, маған жеке сұрағыңыз бар ма басқа? Сізге сұрағым жоқ, сіз қағазды алып келдіңіз, 2 сағат па, 1 сағат па күткізіп болды ғой. Сіз маған енді уақытыңызды білесіз ғой енді, сіз өзіңіз келген. 50-ге дейін күтемін, 50-ден кейін ары қарай видео жазамын. Дұрыс. Сіз қаншада келдіңіз? 58-ма келдім ғой мен сізге. 58 енді жоба 3-те келген. Болды, 50-ге дейін уақыт бердім ғой келуге сіздерге. Мен сізге Әдепті, мәдениетті түрде тыңдаңыз, сөйлеп жатырмын ғой, сөз бұза бермесеңізші. Үйде үйретпеп пе еді мәдениеттілікті? Үйреткен ба мәдениеттілік? Адам сөйлеп жатқанда сөзін бұзуға болмайды деп. Сөйлеп жатыр ма айтып алайын да, ойымды бұзбасаңызшы. Мен келдім. Әнілер, қарындастар, осындай жағдай болып қапты. Қағаз беріңдерші деп кеше келген абонентпен бірге келгем. Абонентке басқа қағаз беріп жіберіпті. Мынандай сот орындаушыға, жеке сот орындаушыға деген қағаз емес, қарапайым бір қағаз беріп жіберіпті. Ол қағаздарың жарамайды екен, жеке сот орындаушыға қағаз арнайы болады екен ғой десем, сондай бола ма, бізге беріңізші деді. Жеке сот орындаушы маған жіберіп қойған, осындай етіп жіберсеңіздерші деп. Сосын жібердім, мынандай десем, сөйтсем бір черно-белый қағаз беріп тұр да, мынандай көк мөрсіз. Бұл қағазды үйден ChatGPT арқылы мен де жасап аламын ғой, мөр болу керек шығар десем, мөрін қазір іздеймін, үйтем деді, уақыт алды. Сосын мен айттым, 14:50-ге дейін мен сендер әне қарындастарымызсыздар ғой, күтейін дедім. Енді келіп сен боқтадың маған. Мен сонда қуып жердім ба, 14:50-ге дейін бар тайып кел, жүгіріп кел дедім ба? Мен сіздерге мәдениет түрде, әдеп түрде, видеосыз, ештеңесіз шешуге мүмкіндік бердім ба? Бердім ба? Берілген жоқ па? Бердіңіз. Енді? Болды, рахмет, қызметіңізді атқардыңыз, ары қарай басшылық құрамға жолдап тұрсыз ба? Басшылық құрамдарыңыздан сұраймыз. Қазір қолым бос емес. Ағайын, видеосы шешіп, осыны жария етпей, басшылық құрамдарыңызға, Астанаға, облысқа жібертпей-ақ шешіп тастайық мына мәселені. Ұятына тірліктеріңіз, өздеріңіз сот орындаушыға бердіңіздер, енді сот орындаушыдан қарыз жоқ деп жапқызып тастамайсыңдар ма, адамды әуре сарсаңға салмай десем, сөйтсем сен боқтадың дейді ғой, келбен боқтағаныңа арыз жасай десем жазбаймын дейді, өйткені ол рас емес та, сөз сәйкес келмейді, өтірігі шығып қалады. Мына жерде видеолар, камералары тұр, бірақ бұл баспайды дейді, бұл техника, бұған қарапайым азамат операторға технический оснащение, техникалық құрамның характеристикасын кім берген бір құдай біледі. Сыртқа шыға тұрайын, әйтпесе тағы да зорлауға ұмтылды, зорлап кетейін деді, бана қасындағы кіммен бірге бәле жауып жерсе, тағы да құдай сақтасын. Екеуі ғой куәгер болып, жанындағысының сөзі жарап кетсе, куәгерлік әріптес жарай ма, жарамай ма білмеймін нақтысын. Жарамау керек, негізі екеуінің мүддесі бір ғой өйткені. Бірақ жарап кетіп жүрген жағдайда жаңағыдай ұрды, үйтті демес үшін, тырысты демес үшін шыға тұрайық сыртқа, бәлесінен аулақ. Жаңа қайталап өтейін бір рет, түсінбеген болсаңыздар, кабинеттен айқа болса, бұлар қарызы бар деп адамды сотқа берді, сот жеке сот орындаушыға жіберді ма, сөйтті әйтеуір үстіне ақша қосып тастаған ғой жаңа қарыз берешектің ішіне. Ол мәселе емес, мәселе төленді, болды, жабылды, кетті, ақшада емес мәселе. Мәселе жай ғана қызықтан басталған ғой, бір сезонға қанша ақша шығатыннан. Енді мәселе сіздер қарыздың жоқ екен, абоненттік шотты көріп тұрсыздар, қарыз өтелгенін көріп тұрсыздар. Енді сол хатты жай ғана сот орындаушыға, жеке сот орындаушыға неге жібермейсіздер десем, бізде ереже сондай дейді. Адамды әуре сарсаңға салу деген ережесі бар ма? Сонда Қазақгаз аймақтың ұлттық компания, ұлтқа, халыққа қызмет етуші компанияның қазір басшылық құрамдарында жаңа жоғары көтерілгенде 3 кабинет болған, әр кабинетте қанша бастықтан отыратын белгісіз. Қазір соларды күте тұрайық.
басшылық құрамдары не дейтін, неге ондай ереже ендірмеген, не үшін адамдар әуре сарсаңға салып мына жерге келіп сот орындаушыға барып, бұлар жаңағы мөрді әрең қойды, мөр керек болса, оригинал құжат керек болса дейді, Түркістанға бар дейді. Түркістан не қатысыр, Кентау өз басына өз бөлек қала емес па деймін. Сосын көшірмесі дұрыс деп мөр қойып бер, фирманың үлкен мөрін қоймасаң да осы филиалдарының деп соны күткен ғой. Енді әңгімелер мынандай. Қазір үсіпке қойып машинада отыра тұрайын аларға. Жолау қауіпті қазір адамға. Боқтадың дейді, қазір келесі кіргенде екеуміз жатқызып қойып зорладың демесіне кім кепіл? Сондықтан камера қосып жүру керек. Азаматтар, ағайындар, сақ болыңыздар. Жұмыс уақыты бір басшылық құрамы жоқ. Мына жерде жұмысшы біреу практикантпын дейді, біреу ғана қызметкер, басқа ешкім жоқ. Жеке сот орындаушысына келдік. Мына әлеуметтік қорғау министрлігі басқармасы сіздерге жұмыс мүмкіндігі шектеулі жандар мына жаққа күндер түсіп келеді, бірақ оларды ешкім күтпейді екен. Шарасын көріңіздер тиісті. Уағалейкум ассалам, Жанул Рахматулла, бейне және аудио жазым жүруде екенін ескертем. Саламатсыз. Барайын алдыңыз әлде мына жерден өтуге бола ма деген ма? Есіміңіз? Ғалымжан Алиманов. Алиманов, иә? Жеке сот орындаушы, иә. Мынау сізге абоненттің қағазы. Түсінген мына 95.683 теңгені 2 апрель күні төлеп отырсыздар ғой сіздер, солай ма? Енді оны солардан хабарласасыздар ғой. Ақпарат беріп отқан сізге Қазақгаз аймақ қой. Зейнетақысын өндіріп жіберілген дедім. Түсіндім оны, мәселе ақшада емес. Мәселе сіздердің бе? Жалпы жүйені түсінбей жатырмын, жүйе қалай кімге жұмыс істейтінін. Мәселе ақшада емес, ақшаны ол қызық көргісі келген ғой. Бір сезонға қанша ақша шығатынын. Сөйтсе бұл кісілер қызықты басқаша түсініпті. Жер бопты, сіздердің сот орындаушының бәрін несін төлеп тастады ғой, енді ақысын, иә? Төлеп? Жоқ. Burada сот орындаушының ақысы жоқ оған. Burada біз зейнетақысын өндіріп мына жерде сот бірдеңе деп тұр ғой. Телефон бала кіріп тұршы? Бар, мына жерлерде. Соттың деп, сот ақысы деп ба. Мына жерде. Сіз алдың қайда? Мына КТГ деген сіз ғой, ә? Жоқ. Кім перечисление КТГ деген? Ақшаны кім алды? Алдың қайда? Кім ұстап қалды? Мына 55 мыңды Каспий арқылы төлеген. Сіздер мына күн зейнетақысынан ұстап қалғансыздар ғой. КТГ деген кім сонда? Алынша. Burada былай да. Еңбек зейнетақысын өндіруге жолданған, бірақ бізге әлі мәлімет келмеген ол бойынша. Біз енді сояқтан қыламыз мәліметті да, қанша ұсталды, қанша қойды. Негіз ұсталып қойған ғой деп жатырмын. Мен айтып көрмеймін сізге, мен әлі жіберген жоқпын мәлімет. Мен жіберем, маған жауап береді, сосын барып ол сұрағын жауап береді. Жақсы. Мәселе ұсталып қойған ғой. Енді қараңыз. Мәселе сізге мына қағазда абонент алып келмейтін болса, сіз оның шотынан келесі айда төленіп қойды ғой уже. Майда төлеп тастады, соңы қарыз жоқ. Қазақгаз аймақтың, дұрыс па? Сол қарызын өтеп қойған болса, сіз келесі айда да жаңағы ұстап басып қалатын бедіңіз? Бізге атқару құжаты орындау үшін айсойып деген программамен түседі. Ол маған кімнің Қазақгаз аймақтың өзі прямой өткізбейді. Нотариус өткізеді ғой? Нотариус өткізеді. Айсойып деген программаға түседі. Сол программадан бізге түседі материал. Түсіндің бе? Айсойыпқа қаяқтан түседі? Айсойыпқа нотариустан түседі. Енді мен сізге айтып тұрмын, нотариус арқылы десеңіз. Сізге нотариустан түседі ғой деп. Жоқ, программа арқылы деп жатырмын ғой, ортада посредник. Жалпы түсіндіңіз ғой мәселені? Иә, тікелей сізге жібермейтін. Сосын бізге атқару құжаты түскеннен кейін біз міндетті түрде смс сообщение жібереміз апайға. Жіберген екенсіздер, оны көрдім. Көрдіңіз ба? Ол кісі үлкен, жоқ, ақшада емес мәселе. Мәселе алынды, төленді бәрі. Мына қағазды алып келмесе, жаңағы қағазшы мен алып келіп тұрған. Ұсталынады. Себебі неде? Себебі атқару құжаты орындалған жоқ қой.
Жоқ, ол төлеп қойды, ол системада базадан 0 деп тұр, дұрыс па, Қазақгаз аймақта. Не үшін сіздер өздеріңіз тексере алмайсыздар ма сонда? Базаны тексере алмаймыз. Бізге материал түсті ма, біз SMS сообщение жібереміз. Түсіндім. Ол кісінің өзінің Нотариусқа барып сұрақ қой дейсіз ғой. Нотариустан Қазақгаз аймақтан не үшін базадан алып тастамаған? Соны сізден сұрайын дегенім сұрағым сол еді. Егер орындалса, бізге хабарлама жіберілсе, біз орындаймыз. Атқарылды деп өзі төлеп қойды деп сіздерге хабарлама келді ма, келмеді ма? 25-нен бері 1 апта 7 күн өтті. Болды. Рахмет. Жақсы. Мына қоғамдық орынға жата ма, жатпай ма? Сіздің үйіңіз емес қой, жеке. Жақсы. Рахмет. Жеке. Түсінді ма? Кеңсе ғой, қоғамдық орындық қой. Енді төтенше жағдайлар министрлігінің Кентаулық басқармасына сұрағым, мына жерде қауіпсіздік шаралары не үшін көрсетілмеген? Шығу жоспары, шығу деген жазу, өрт қауіпсіздігі, мына жақта сигнализатор пожарный бір жерінен көріп тұрсыздар ма? Көрмедіңіздер, Сосын денсаулық сақтау министрлігінің жаңа санитарлық-эпидемиологиялық басқармасы сіздің назарыңызға жұмыс атқарыңыздар. Мәне шағым келіп тұр, шағым бойынша қоқыс жәшіктері жоқ, санитарлық талаптар орындалған ба, орындалмаған ба тексеріңіздер. Сосын мүмкіндігі шектеулі жандарды қорғайтын еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі сіздердің де назарларыңызға ана пандустың қанша градуста уклонда тұрған көзбен ақ көрініп тұр. Мен сіздерге өрнекке бөлшіме ақ қойын. Қасындағы периласты ұстап тұратын бар ма жоқ па, сол бойынша тиісті шарасын көрулеріңізді сұраймын. Жаңыл рахматулла, байланыста боламыз. Сағат 16:45, 2 маусым. Абонент қабылдау бөлімі дейді ғой. Саламатсыздар ма? Басшыларыңыз жоқ па? Қайда негізі? Мына жерде екен ғой. Адасып жүрмін ғой. Қошқарбаев дей ма, директор? Әбілдаев деген кім сонда? Түсінбедім. Түркістан облыстық па? Түркістан қаласыныкі ма директор? Не үшін мына жердегі? Түркістандікі, нақты орындікі. Кентау қаласының директоры емес, қол қойған. Біріншісі орысы, екіншісі нал. Қоймау керек қой, осы жерде нақты. Өзінің белгіленген директоры бар екен ғой. Осы ма деп ойладым ғой. Басшыларыңыз кім? Қошқарбаев деген. Бір қарызды толықтай өтеп тастады сіздердің алдарыңызда фирмалар. Заңды білесіз ба? Жанбол рахматулла, бейне және аудио жазым жүруде. Мен желкемнен кетіңіз. Адамда әуре сарсаңға болмайды. Президент Тоқаев Министерство цифровизации деп ашты да. Министерствоның атын ауыстырып цифровизация, искусственный интеллект деді. Цифровизация жылында цифровизация. Жаңа компьютерді көріп, қарызы жоқ деп өздеріңіз чекет ML жібере салудың орнына әлі қағазға Тоқаев сәлем Қазақгаз аймақтан Кентау қаласына искусственный интеллект министрлігіне Мәдиев сіздерге сәлем, әуре сарсаңға салып әлі қағаз келіп, мына жақтан қағаз берші, өтініш мынаған печать қойып берсін, черно-белый дана сот орындаушы қабылдамайды ғой деп әлі осындай заманда жүрміз. Үлкен рахмет цифровизацияға, искусственный интеллект министрлігіне және Қазақгаз аймаққа. Байланыста боламыз. Қазір қызметкерге барып, қандай құқығын таптап, несін таптағанын көріп қайтайық. Рахмет. Менің аты жөнім Жанбол рахматулла. Қазір бейне және аудио жазым жүруде 1706 қызметкер. Аты жөніңізді атыңызшы. Саламатсыз ба? Не үшін? Аты жөніңізді атыңызшы, мен сіздің басшылығыңызға шағымданам үстіңізден. Не хорошо? Сіздерде бір міндет жоқ па? Қызметтік этиканы сақтамайтындарыңыз көрдік. Бейджик па, мына жерде орындарыңызда құжаттарыңыз болу керек емес па, аты жөндеріңізбен? Біреуінде жоқ. Ей деп сөйлесеміз бе сіздермен? Аты жөніңізді атаңыз, немесе бейджигіңізді таңыз, немесе мына жерде міндетті тұру керек. Операторсыз ба, консультантсыз ба, кімсіз? Көрсетесіз ба өтініш? Практикада жүрген адам. Жоқ, сізден емес. Сіз жаңа маған не деп кеттіңіз орысша, қазақша мағынасын түсіндіріңізші, я тебе еще устроюдың сөзіне, қазақшасы мағынасы не? Мені түсіруге рұқсатыңыз жоқ деп отыр.
Мен сіз түсірген жоқпын ғой, мен басшыларыңыз бар ма дедім. Түсірдіңіз. Сіз де арнайы ма? Жоқ, бүйтіп келіп бәріміз түсірдіңіз. Сосын? Астана Болатты түсірдіңіз. Сосын? Сол. Жоқ, бірдеңеңіз Сол, түсіп қалды ма сізге содан? айтып Сіз жұмыс орындасыз ғой қазір, иә? Міне артыңызда вышивка тұр, Қазақгаз аймақ деген. Жұмыс орындасыз ғой? Абоненттермен қызмет көрсететін қызметкерсіз ғой? Мен абонент ретінде мына жерде түсініспеушілік болыпты, жағдай болыпты. Сол мәселе мән-жайын білейін деп келсем, сіз неге қызметтік этиканы сақтамай дөрекілік көрсетіп отырсыз маған? Мен дөрекілік көрсеткен жоқпын. Сіз Я тебе еще устрою деген не ол? Мағынасын мені айтыңызшы. түсірдіңіз. Менің Мен рұқсатымсыз. арнайы сіздің рұқсатыңыз маған қажет емес. Мен сізден интервью алайын деп жатқан жоқпын. Маған интервью бересіз ба деп тұратын. Жарай ма? Мен сіздің басшыңыз бар ма, жоқ па дедім. Сіз кімсіз, отырсыз ба, жоқсыз ба, маған қызықта емес. Көрген де жоқпын сіз былай айтқанда. Арысын жаздың ба, мен танысайын?